Швейцария. Қайдағы Швейцария? Бұл Қазақстан. Армысыз көрермен, шіліңгір шілде айында Бурабайдың тұмса табиғатын көзбен көру үшін саяхатымды бастадым. Астанадан курортқа аймаққа пойызбен баруды ұйғардым, өйткені қауіпсіз әрі арзан. Қызылорда Көкшетау пойызының купесінен 5000 теңгеге орын сатып алдым. Дәл осы күні толассыз жаңбыр жауып, біраз уайымға салып қойды. Дегенмен ауа райы қайта қолайлы боларынан үміттендім. Оның үстіне Бурабайда бір емес 3 күн болам. Егер сіз де Бурабайға баруды жоспарлап жүрсеңіз, ауа райы болжамын бір қарап алғаныңыз абзал. Сонымен 3 сағатта Щучинск қаласына жеттім. Ауа райы жаман емес. Әрі қарай Бурабай ауылына жетуім керек. Теміржол станциясынан курорттық аймаққа дейін автобустар жүреді, бірақ аялдамада адам қарасы қалың, сондықтан таксимен баруды жөн көрдім. Сол жерден 2000 теңгеге такси тауып, тағы жолға шықтым. Бурабайға шамамен жарты сағатта жеттім. Қонақ үйге келдім, орналасып жатырмын. Мінекей бір бөлме, 2 орынға арналған. Бағасы тәулігіне 37.000 теңге. Бұл сомаға таңғы ас кіреді. Бурабайда пәтер немесе қонақ үй табу өте қиын. Саяхатымнан 2 күн бұрын интернеттен 20.000 теңгеге пәтер іздеген едім. Онымен бос пәтер табылмай қойды. Ал қонақ үйлердің бағасы одан қымбат. Ақыры жағалауға ең жақын орналасқан осы қонақ үйден 2 тәулікке бөлме жалға алдым. Ал сізге саяхаттан 1 ай бұрын жатын орынды тауып қоюға кеңес берем. Жаңбыр басылды, аспан ашыла келді, бірақ әлі кішкене жел бар, сондықтан жағажайды ертеңге қалдырдым. Қазір зоопаркқа келдім. Бұл зообақ курорттық аймақтағы шолу шеңберінің дәл іргесінде орналасқан. Билет бағасы ересектер үшін 1200, ал балалар үшін 1000 теңге. Мұнда елік, аю, қошқар, зубробизон, қоян сияқты аңдар мен құстардың түр-түрі бар. Зообақтың билетімен мына мұражайға да кіруге болады. Қазір мына шолу шеңберіне шығамын. Билет сатып алдым. Билет бағасы ересектерге 2000 теңге. Бісміллә деп міндім. Көрейік қазір. Желмен шайқалып тұр кабина. Қорқынышты. Бұдан соң жағалауды бір аралап танысып шықтым. Сонымен кеште батты. Қалған жоспарды ертеңгі күннің еншісіне қалдырдым. Қонақ үйден таңғы асымды ішіп алып жағажайға асықтым. Бүгінгі ең бірінші мақсат Жұмбақтасқа бару. Қайырлы таң. Мен Жұмбақтасқа қарай бара жатырмын. Жақын емес. 30 минуттық жері жаяу. Алдымен қайық станциясына дейін жетіп аламын. Жұмбақтасқа жаяу немесе атпен, көлікпен, велосипедпен, шағын электротранспортпен жетуге болады. Сонымен алыстан мен мұндалап Жұмбақтас көрінді. Қайық станциясына жетіп, су көлігін таңдауға көштім. Мен катамаран алдым. Онда катамаранның бағасы бір адамға 3000 теңгеден, 4000 теңгеден басталады. Мен осы катамаранды толығымен 7000 теңгеге алдым.
Айтпақшы, бұдан былай жұмбақтасқа шығуға болмайды. Тиісті талапты бұзғандар айыппұл арқылайды. Бұл туралы Бурабай ұлттық паркының әлеуметтік желідегі ресми парақшасында жарияланды. Мұндай шара табиғатты сақтау және оқыс оқиғалардың алдын алу үшін жасалып жатыр делінген хабарламада. Алайда дәл қазір бұл талапты елеп ескеріп жатқан ешкімді көрмедім. Ал ең маңызды жерге келдім. Суға шомылатын сәт. Керемет. Су шамалы салқын, аздаған жел бар, бірақ сонысымен қызық, сонысымен әдемі әсер. Жағалауда ақылы жағажайлар тым көп. Алайда тегін жағажайлардан айырмашылығы күннен қорғайтын шатырлар мен жатын орындар ғана болмаса, көлдің жағалауы түгелдей көрікті әрі суға шомылуға қолайлы. Судың астында қойтастар өте көп. Сүңгігенде абай болу керек. Жағажайда ұзақ уақыт өткіздім, сөйтіп кеш болғанын да байқамадым. Ендігі мақсат таңмен таласа балық аулау. Таң сағат 4. Балық аулауға шықтым. Тап-тыныш. Көлде алабұға, сазан, шортан, табан балықтары бар. Мұнда келген балықшы олжасыз қайтпайтыны анық. Дегенмен бұл аумақ ұлттық парк еншісінде екен ұмытпаған абзал. Сондықтан ұлттық парктың ресми сайтына кіріп, балық аулауға жолдама сатып алдым. Бағасы 629 теңге. Бұл құжат арқылы сіз емін-еркін балық аулай аласыз, бірақ 5 келіден асыруға болмайды. Сонымен 1 сағатқа жақын уақыт балық аулап, қонақ үйге оралдым. Өйткені марал шаруашылығына ертерек жетуім керек. Марал шаруашылығы Бурабайдан көлікпен 10 минуттық жерде орналасқан. Мобильді қосымша арқылы 2000 теңгеге такси шақырып жетіп алдым. Шаруашылық нысанына кіру бағасы 1500 теңге. Жануарларға азық берем десеңіз, қосымша 500 теңге төлеуіңіз қажет. Негізі күнде алма беріледі екен, бірақ бүгін алма жоқ, орнына осындай дән берді. Марал шаруашылығы мен күткенде әсер сыйламады, өйткені шаруашылықта 300 шақты марал бар, алайда жүздеген турист үшін небәрі 7-8 марал ғана шығарылған. Олармен оңашада суретке түсу мүмкін емес. Шаруашылықта теле-2 интернет желісі ұстамады, ұялы байланыста нашар болды. Бурабайға қайтуға такси шақыра алмадым. Дегенмен бір топ турист алып келген автобустың жүргізушісіне жолығып, ақысын төлеп ауылға жеттім. Жүрген жерімде қоқыс тастамай, курорттық аймаққа аяғымның ізі мен естеліктерімді ғана қалдырдым. Сіз де солай етіңіз, өйткені тұмса табиғат біздің байлығымыз.